Таңертең тұрып, жолдасымды жұмысқа жіберіп, кебін тіршілік басталды. Төсекті жинастырып, енді тамақ жасайын десем, етегімді балалар тартады. Біреуі ұйықтаймын мама десе, екіншісі мама, маған уақыт бөлші, ойнайық дейді. Үйдегі қайнағам, енем, әбет қашан ішеміз, неге дайындамағансың дейді. Аяғымды сендер ғой жіпсіз байлап отырған деп, балаларыма ұрсып үлгердім. Жан таласып, шайымды дайындап, тамақтарын бердім. Енді өзім тамақ ішейін десем, ұлым какет қойыпты. Тез-тез барып, памперсін ауыстырдым. Үй әлі де шашылып жатыр. Ыдыстарымды жудым, асығып, үйді жинауға кірісіп кеттім. Себебі қазір жолдасым келеді, таңертеңнен бері не істегенсің, не бітіргенсің, мына үй неге ағып жатыр, неге жинамағансың деп айтпас үшін. Бәріне уақыт таптым, бірақ өзіме жоқ. Бір кем дүние. Төсекке қалай жатам, бір минутта ұйықтап қалатын мен бүгін ұйықтай алмадым. Өмірім осылай жалғасады ма? Түн бойы Аллахтан сұрадым. О, жаратқан ием, мен өз арманым бар, мақсатым бар. Отбасым бар, Аллахым шүкір. Бірақ мен балаларыма бақытты, білімді ана болғым келеді. Отбасымда гармония болса екен, Аллахым, мені бәрі қолдап, түсінсе екен. Менің миссиям домохозяйка болу емес, Аллахым, мақсатым әйелдік гармония арқылы на расслабоне жұмыс жасап, қалаған табысымды табу. Маған жол көрсетші, Аллахым, мен бәрін жасаймын, Аллахым, уәде берем. Әумин. Досым, өміріңді өзгертші, бәрі өз қолыңда.